Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Біз бүгін сіздермен жаңа оқу жылын бастап жатырмыз. Сіздермен бүгін жаңа курсты бастайтын боламыз. Курсымыздың тақырыбы жаңа замандағы буржуазиялық революциялар деп аталады. Bugün birinci tağırımızda sizden okuyken bulamız. Birinci tağırımızdan tağırıbı Niderlandı'dağı 1567-1579 yıllardağı burjuazlı revolucionlar revolucionlar deyip atalım. Bu dersimiz kurbatkanlarınızda 2 saatte arnalgan. Yenide dersimizin sizlerge rosparın berip oturmuz. Biz osu dersimizde osu kursun bugünkü sabahta kirispesini karastıratın bolamız. Jalpı kurs osu pändin maksatı men miндеттери kanday, kurs boyunca kanday deректер, kanday әдебиеттерді қарауымыз керек. Одан қалды мынау Нидерландыдағы осы революцияның себептері қандай болды, барысы алғы шарттар қалай болды жалпы. Және осы алғашқы мына революцияның басталуы қалай жүрді. Бүгінгі бірінші дәрісімізде осы мәселелерді қарастыратын боламыз. Жалпы енді біз сіздермен бұл революцияларды Нидерландыдағы революцияны айтпастан бұрын бірінші мына жаңа заман кезеңінің тарихын бастап отырмыз. Бұл буржуазиялық революциялардың барлығы жаңа заманда орын алған. Енді былтырғы курстарыңызда сіздер осы жаңа замандағы Европа және Америка елдерінің тарихын оқып кеттіңіздер. Соның тарихымен таныстыңыздар. Қандай оқиғалар болды, қандай тарихи процестер жүрді, қандай саяси процестер мен құбылыстар орын алды. Міне сол жаңа заман тарихындағы ерекше, әсіресе еуропалық елдерде ерекше орын алатын осы буржуазиялық революциялар. Жалпы мына буржуазиялық революция деген жаңағы осы мәселеге тоқталатын болсақ, бұл атау қалай шықты, бұл жаңағы термин немен байланысты. Енді біз әсіресе қазіргі таңда енді кеңестік тарихнама бойынша, жалпы кеңестік методология бойынша формациялық тұрғыдан тарихты түсініп оқып жүрміз. Соның ішінде енді осы буржуазиялық революция, енді бұл маркстік марксизм ленинизм ілімінің өкілдерінің негізін қалаған осы атау. Жалпы енді маркстік ілімінен алынған түсінік деп отырмыз. Олай енді мына бастапқыда осы марксизм ілімінің өкілдері Карл Маркс, Фридрих Энгельс бұл енді әлеуметтік революцияның бір түрі ретінде осыны бізге түсіндірді. Негізгі мазмұны формациялық тұрғыдан алып барған кезеңде анау орта ғасырлық феодалдық қатынастардан, яғни сол кезеңде мынау үстем тап болған жаңа мынау мемлекеттік капиталистік құрылысқа өту міне сонымен байланысты болды. Сондықтан да олардың өзі сол марксизм ленинизм ілімінің өкілдері кезінде айтқан, яғни кез келген осы жаңағы қоғамдық экономикалық формацияларды айтатын болсақ, бір қоғамдық экономикалық формациядан екінші бір қоғамдық экономикалық формацияға осы революциялар арқылы қол жеткізеді деп. Міне сол сияқты мына буржуазия революция енді біз жаңағы кеңестік тарихқа бойынша жалпы формациялық тұрғыдан оқығанда бұл орта ғасырларды аяқтап адамзаттың әсіресе осы орта ғасырдан жаңа бір формацияға, яғни жаңа заманға өту кезеңіне жол ашқан осы буржуазиялық революциялар болатын. Енді буржуазиялық революция деген терминнің өзі мына сіздерге слайдты беріп отырмыз. Бұл марксистік термин болып табылады. Кейінгі одан кейінгі жаңағы мына социалистік ойдың басқа өкілдері осы басқа да ғылымдар, ғылыми мектептер, әсіресе аналдар мектебінің өкілдері осы терминді алып кейін ары қарай қолданысқа енгізген. Енді жаңа заманның тарихын былтыр өздеріңіз оқыдыңыздар, құрметті студенттер. Әсіресе мына Еуропа және Америка елдерін жақсы оқыдыңыздар. Соның ішінде мына буржуазиялық революциялар мынау айтатын болсақ, Англияда болды, оның алдында мына Нидерландыда болды бірінші. Одан кейін мына ұлы француз буржуазиялық революциясы біз енді кеңес тарихынан оқыған. ақш та жаңағы осы отарлардың, ағылшын отарларының
тәуелсіздік жолындағы күресінің өзін осы буржуазия революция ретінде қарастырдық. Азия құрлығында да біз 19-шы ғасырды алып қарайтын болсақ, мынау Жапонияда Мэйдзи дәуірінде осындай революция жүрді. Одан бұрын Еуропада мынау 1848-49 жылдардағы мына Германияда болған, Австрияда болған, басқа да еуропалық елдерде болған осы буржуазиялық революциялар басты мақсаты осы елдегі ескі тәртіпті жойып, жаңа бір қалыптасып жатқан мынау жаңа дворяндық, мынау жаңа тап өкілдер буржуазияның капиталистік қатынастардың дамуына, қоғамдық қатынастарды өзгертуіне жол ашқан оқиғалар болатын. Сондықтан да тарихта осы буржуазиялық революциялар әлемдік тарихта, оның ішінде Еуропа тарихында ерекше орын алатын айтуымыз керек. Енді бірінші жаңа айтып отырмыз ғой, бұл дәрісіміздің мақсаты осы буржуазиялық революцияларды қарастыру болып табылады. Еуропа тарихында, Азия тарихында, Жапонияда, оның ішінде мынау әсіресе бірінші Нидерланд буржуазиялық революциясын, оның шығу себептерін, Англиядағы буржуазиялық революция, Франциядағы буржуазиялық революция, жаңағы Америка құрама штаттарының құрылуына алып келген осы отарлардың соғысы, тәуелсіздік үшін соғысы болған осы буржуазиялық революция. Міне сол буржуазиялық революциялардың әлемдік өркениетке, әлемдік дамуға қосқан үлесін біз осы пәнімізде қарастыруымыз керек. Енді бұл осы буржуазиялық революциялардың тарихына негізгі деректер, әдебиеттердің көлемі біздің кітапханада бар. Оның ішінде енді бірсыпыра қазақша әдебиеттер бар, көпшілік орысша әдебиеттер. Әрине біз силабуста соның тізімін береміз сіздерге. Сонымен қатар мынау әсіресе мына хрестоматиялардан танысуымыз керек болады бізге. Осы буржуазиялық революциялар кезіндегі жаңағы мына буржуазия өкілдерінің, немесе осы корольдік билікке қарсы, абсолютизмге қарсы саяси күштердің парламенттің оның ішінде қабылдаған құжаттары, революция дәуіріндегі құжаттар деп айтамыз. Мысалы ол ағылшын, Англияның тарихында да болды, Франция тарихында да болды, Америка құрама штаттарының тарихында да болды. Міне осы құжаттарды зерттеу осы революциялардың жаңағы әлеуметтік табиғатын, жалпы осы революцияның ерекшеліктерін, түпкі алғы шарттарын білуге бізге үлкен көмегін тигізеді. Сондықтан да осы бірінші кезекте осы хрестоматиялар арқылы осы революциялардың кезіндегі құжаттарды зерттеуіміз керек. Біз бірден бір дерек сол осы құжаттар болып табылады. Одан қалды сол кезеңдегі мына әсіресе ол ағартушылық дәуірге сәйкес келген жаңағы осы буржуазиялық революциялардың тарихын ағартушылық дәуірге сәйкес келген қайраткерлердің еңбектері, ағартушылардың, ол ағартушылардың мысалы француз ағартушылығы, ағылшын ағартушылығы, американ идеологиясымен ағартушылығы мысалға. Міне солардың мысалы француздарды алатын болса жаңағы Максимен Робеспьер, одан қалды жаңағы Вольтер, тағы басқа Дени Дидро, мына энциклопедист ғалымдар. Міне солардың әсіресе Францияда мысалға солардың көпшілігі, сол кезеңдегі қоғам қайраткерлерінің көпшілігі осы жаңағы революциялық тікелей қатысты. Солардың естеліктері, солардың мемуарлық деректері, солардың жаңағы өзара жазысқан хаттары осы жаңағы революцияның тарихын оқуға бірден бір дерек болып есептеледі. Енді мына Нидерланды буржуазиялық революциясына келетін болсақ, әрине Нидерланды буржуазиялық революциясы бұл Еуропадағы ең алғашқы революциялардың бірі. Ең алғашқы революциялардың бірі. Бұл революциялар енді тарихта әртүрлі жаңағы әртүрлі бізге атауларымен жетеді. Әсіресе мына кеңестік тарихнамада, марксистік осы тарихнамада бұл енді Нидерланд буржуазиялық 80 жыл соғыс деп есептеледі. Жаңағы Нидерланд буржуазиялық революциясы тәуелсіздік жолындағы соғыс деп есептеледі. Иә, енді бұл Нидерланд буржуазиялық революциясы деп отырғанымыз мынау сол кезеңдегі Нидерландыдағы жаңағы біріккен 17 провинцияның
İspanya üstünlüğüne karşı kürsü olup esептеледі. Осы мен соғыстың барысында бірнеше этаптардың кезеңдерін атап өтуіміз болады. Соғыс нәтижесінде жеті жаңа біріккен провинция тәуелсіздік алады. Я енді бұл Нидерланд провинциясының біз сұрақтарда бердік, жалпы әлемдік дүниежүзілік тарихи маңызы неде болды? Осы бұл алғашқы тарихи маңызы бірден бір айтатын болсақ, бұл еуропалық деңгейде алғашқы бірінші рет осы ескі феодалдық тәртіптерге үлкен соққы болған соққы жасап, және ең бастысы осы кәдімгі жалпы еуропа халқының ұлт азаттық осы үстем тапқа қанаушылығына ұшырап отырған еуропа халқының осы ұлт азаттық үлкен көтерілісіне, кешенді көтерілісіне жол ашты. Және осы Нидерландыда болған буржуазия революцияларының нәтижесінде 80 жылдық соғыстың нәтижесінде алғашқы жаңағы еуропалық мемлекеттер қалыптаса бастады. Оның ішінде мына Нидерландыны айтып отырмыз. Оның солтүстік бөлігі бар, оңтүстік бөлігі Бельгия, Люксембург деген қазіргі ұсақ еуропалық мемлекеттердің қазіргі территориясы қалыптасып, олардың жаңағы мемлекеттілігінің қалыптасуына алғышарттар жүрді деп айтуға болады. Сондықтан да бұл Нидерланд буржуазия революциясының әлемдік деңгейде, дүниежүзілік деңгейде жаңағы маңызы өте зор. Маңызы өте зор. Біз соны жаңағы сұрақтары бойынша біз сіздермен қарастыратын боламыз. Енді Нидерланд революциясының тарихта біз бірнеше кезеңдерін бөліп көрсетуімізге болады. Жаңа айтып отырмыз, әртүрлі аталады деп отырмыз. Бұл революция бірінші кезең мынау 1566-1669 жылдар аралығы. Екінші кезең 1621-1648 жылдардың аралығы. Енді осы осы аралықта жаңа айтып отырмыз, 1629-1623 аралығында осы уақытша келісім болды. Уақытша соғыс тоқтап, уақытша келісім орнады. Бірақ дегенмен кейін қайта басталып осы ар жағы мынау 30 жылдық соғысқа ұласты. Міне осы мәселені айтуымыз керек. Және Еуропадағы үлкен саяси күштердің жалпы мемлекеттердің арасалмағының өзгеруіне үлкен ықпалын жасады деп айтуға болады. Міне бұл Нидерланд революциясы айналып келгенде ары қарай жаңа заманға хронологиялық тұрғыдан алып қарайтын болса, жаңа заманға ұласып ары қарай ағылшын революциясының, ағылшын Англиядағы ағылшын революциясының басталуына түрткі болды деп айтуымыз болады. Соған дем берді деп айтуымыз болады. Енді себептеріне келетін болсақ, жалпы алғышарттарын айтып отырмыз. Себептері, алғышарттары бұл әрине Испанияның осы осы жаңа біріккен бытыраңқы болған жаңағыдай сол кезеңде бытыраңқы болған мынау Нидерланд жерлеріне соған жаңағы қанаушылығы. Енді нақтырақ айтатын болсақ, мынау испан үкіметінің салық саясаты сол кезеңдегі ауыр алым салықтар сол жерлерге, аймақтарға салынды. Сонымен қатар мынау дін жағынан демократиялық мына құндылықтарды, демократия халықтың сол кезеңдегі жеке бас бостандығын шектеу, мына испан үкіметінің, оның ішінде католик шіркеуінің сол кезеңдегі жаңағы реформация дейміз, ол дінге байланысты өзгерістерді жақтаушыларды қудалады. Одан қалды мына жаңа сол кезеңде жаңа заман қарсаңында қалыптасып жатқан мынау жергілікті вариант дейді, жаңа да вариант дейді, және мынау жаңа буржуазия табы ретінде, жаңа әлеуметтік өкілі ретінде қалыптасып жатқан, міне солардың құқықтарын ескермей, солардың құқықтарын аяқ істету, аяқ асты етіп соларды қанауға ұшырау, міне осындай негізгі революцияның жаңағы алғышарттар, себептері болды. Негізгі жаңағы революцияның жаңағы қозғаушы күші бұл халық болды, қарапайым шаруалар. Бірақ сол көтерілістердің басында осы жаңа вариант көзі ашық буржуазия өкілдері, осы мына басқа да саяси күштер тұрды. Енді мына кішкене алдыға жылжып, осы алдын ала осы революцияның қорытындысы немен аяқталды деген мәселеге келетін болсақ, енді айтып отырмыз, бірінші кезең жаңағы жүрген бірінші кезеңнің соңы осы 12 жылдық келісіммен аяқталды, осы соғысушы тараптар. Екінші кезеңі Мюнстер бітімімен аяқталды, мына жерде беріп отырмыз біз. Яғни сол бойынша Испания мынау Голландияның тәуелсіздігін, жаңа біріккен провинциялардың тәуелсіздігін жеке мемлекет ретінде құрылып жатқан солардың мойындауға мәжбүр. Бірақ жаңа айтып отырмыз, оңтүстік Нидерландының
өз қоласында ұстап қалып, олардың жаңағы жаңағы тәуелсіз алып жатқан аймақтарға бірігіп қосылып сол біртұтас мемлекет болуына осы испан үкіметі жол бермейді. Әсіресе мынау испандық Габсбургтердің әулетінің қол астында болды ғой бұлар ежелден. Міне осындай мәселелер. Сондықтан да бұл біз алғы шарттарын біз сіздермен осы мәселені айтып отырмыз. Енді мына жерде басталмай тұрып, басында бұл революция басталғанда басталмай тұрып жаңағы халықтың наразылығы түрінде көшті. Кейін жаңағы ашық қарулы көтерілістер болды. Міне осы революцияның ары қарай біз енді келесі лекцияда дәрісімізде айтатын боламыз. Революцияның барысында үлкен сол Нидерланды аймақтарының өзінде еуропалық деңгейде үлкен жаңағыдай өзгерістер орны. Оған жаңағы осы мынау Испанияның отарларында болып жатқан жағдайға басқа да жаңағы Франция деген сияқты басқа да еуропалық мемлекеттер араласа бастады. Сондықтан да енді мына жерде сіздер пока мына екінші біздің дәрісіміз басталғанша осындай сұрақтарды бекіту сұрақтарды сізге беріп отырмыз. Осы Нидерландыда буржуа революцияның алғы шарттары қандай болды, себептері қандай болды, осы мәселені қарауыңыз керек. Екінші мына Испания королі Филипп II отарларда қандай саясат жүргізді, осыған дайын болып келулеріңіз керек. Үшінші Нидерланды революцияның бастауы болған 1566 халық көтерілістері туралы айтып беріңіз дейді. Міне сол 1566 халық көтерілістері бастапқыда қарапайым жаңағы наразылық ретінде қалыптасса, кейін осы халық көтерілістері кеңінен орын алып, негізгі осы көтерілістің басталуына алып келді. Міне құрметті студенттер, әзірше осы бүгінгі дәрісіміздің бірінші сағаты аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Енді біз осы жаңағы дәрісіміз арқылы біз осы жаңа заман тарихының қайта шолу жасайтын боламыз. Жаңа заман тарихының осы әлемдік тарихтағы сол кезеңде жүрген әсіресе мына буржуазиялық орын алған буржуазия революцияларының әлемдік тарихқа, әлемдік саяси ойға, әлемдік экономикалық ойға, әлемдік капиталистік қатынастардың дамуына қаншалықты үлес қосты, біз соған жан жақты жаңағы талдау жасауымыз керек. Сондықтан да осы мәселелерді біз келесі сабағымызда жалғастыратын боламыз. Осымен бірінші біздің дәрісіміздің бірінші сағаты аяқталды. Назарларыңызға рахмет.